Олай болса, қарсы алуға дайын отырыңыздар. Алдымен сол қатысушыны ортаға шақырайық. Және бүгінгі күннің алғашқы үміткері Диана сізді таңдады. Алғашқы үміткеріңіз құтты болсын, шын жүректен құттықтаймыз. Осы 4-ші маусымда. Иә, рахмет. Мен уже ойлап отқанмын, все уже келмейтін сияқты. Неге? Келгеніңіз кеше ғана ғой. Жоқ, бір апта бойы қайықта жүрдім. Бір кісілер бірайлап отырған осы жерде. Үміткер келмей-келмей, сондықтан сіздің жолыңыз болды. Тағы да өзіңіздің талаптарыңызды есімізге түсіріп өтсеңіз. Жалпы бұл ер азаматпен әлі танысқан жоқпыз. Дегенмен бізге қызық. Иә. Сол айтқандай, мүмкін жаңағы келмей қалған бір апта келмегені нандай жағдайдан болар деп ойлаймын. Жаңағы жас айырмашылығы дегендер бар, одан кейін тағы қандай табысты болсын. Енді әр ер азамат табысты болу керек. Оны мүмкін басқаша түсініп қалған болар деп ойлаймын. Мен өзімнің табатын табысымды ешқашан айтпаймын қанша екенін. Егер де ол мен даже ер азаматым болса да, оның даже 10 теңге тапқан 10 теңгесін өзі нан ғой ертең. Вот, соғы табысты деген сөзім. Ақылды болсын, әзіл қой болсын. Ошым, ажыраспаған дедіңіз ғой сөзіңізде. Иә, ажыраспаған жігіт болсын, ол міндетті түрде. Сол. Ал егер де ажырасқан жігіт болса, шымылдықты ашпай қайтар жібереміз ба? Танысып көреміз ба? Жоқ, мен ондай не істемеймін. Не деуші еді? Сыйластық дейді ғой, сыйластық танытамын, ашамын шымылдықты, сөйлесіп көремін. Бірақ талабым сол қалады. Егер де мейлі ажырасқан болсын, баласы болмаса да, болмаса жақсы. Сіз онда ер азаматты қабылдауға дайын емессіз. Енді әркімнің өзінің талабы бар, неге күлесіздер? Біреу ақшасына қарайды, табысына қарайды, біреу жанұясына қарайды, үйіне, машинасына қарайды. Сондықтан әркімнің өз талабы бар, неге? Біз келсеміз, қабылдаймыз. Олай болса, келген үміткерді қарсалайық, сұрақтарыңызды әзірлеп отырыңыздар. Жақсы көңіл күймен, ал келіңіз. Сәлеметсіз бе, біздің жобамызға қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Сізбен танысайық, есіміңіз? Есімім Әсет болады. Әсет? 97 жылғы болған. 97 жылғы, 20? 22-де, 23-ке толам. 23-ке енді толасыз. Өте қуаныштымыз сізбен танысқанымызға. Немен айналсасы, жұмыс жасайыз ба? Жұмыс жасаймын, да. Қандай салада? Продавец, сатушы. Сатушы? Иә. Ал өзіңіз қай жақтың тумасы боласыз? Мен Түркістан облысынан боламын. Осында Алматыда тұрасыз ба қазір? Алматыда тұрамын. Жақсы. Біздің Диананы таңдап келген екенсіз. Несімен ұнады? Жалпы қанша уақыттан бері бақылап қарап жүрсіз? Біраздан бері бақылап көріп жүрмін. Еркем мінезімен және сұлулығымен өзіне баурап алды. Ой, жақсы. Керемет. Таныс болыңыздар. Ал енді Диана, сөз кезегі өзіңізде. Сұрақтарыңыз бар шығар. Таныса беріңіздер. Иә. Осы Алматы қаласында сәлеметсіз бе, Әсет? Сәлеметсіз. Осы Алматы қаласында өзіңіз ғана тұрасыз ба, әлде әкеңіз, шешеңіз, бауырларыңыз осы жақта ма? Барлығыңыз осы жаққа көшіп келдіңіздер ма? Жоқ, өзім тұрамын мұнда. Аха, үйде неше ағайындысыздар? Үйде 7. Ой, қандай керемет. Сіз кішісі? Ау? Кішісіз ба? Ең кенжесіз ба? Жоқ, ең үлкенімін. Үлкені? Ең үлкені. Ой, демек сіздің атанаңыз жас? Анам 70 жылғы, әкем 70 жылғы. Жас қой енді жас? Неше қыз, неше ұл? 6 қыз, мен бір өзім. Ой, керемет. Жана айтып жатырсыз ғой, саудагермін деп та? Мен де сол саладамын ғой, жалпы. Осы Алматы қаласында өзіңіздің жеке бизнесіңіз ба ол? Жоқ. Жұмыс істеймін просто. Жалпы сол салада жұмыс жасайсыз, иә? Сол салада жұмыс жасаймын. 97 мың дедіңіз ба? 22. 23-ке толады. 23-ке толады. Қай айда?
желтоқсан 22-сіне. Желтоқсанның 15-і менікі. Сіз сұрағыңызды қоймас бұрын Мадоннаға сөз кезегін беріп өтейік. Білетін бедіңіз? Казирок, казирок деп мына жақта дауыс шығып жатыр екен. Сонымен бір болайық жобасының 4-ші маусымының астрологы Мадонна ханым, сөз кезегі өзіңізде. Таныспай жатыр, шымылдық жабық, екеу келе ма жұлдызнама бойынша? Қош келдіңіз. Мен өзім казирокпын ғой, сондықтан да казироктарға кім сәйкес келетінін толығымен білем. Және толығымен нақты айта аламын. Диана, сенің знагың зодиагың қандай? Стрелец. Мен де 90-15-мін бірақ. Кішкене келеді. Диана, саған кішкене келеді, бірақ казирок пен казирок күшті жарасатын сияқты деп қойсаңызшы. Келіспей ма жоқ? Казирок пен казирок жараспай ма? Казирок пен казирок, просто казироктар кішкене қырсықтау болады да, упрямы болады. Екеуі бір-біріне андай упрямыстарын көрсетіп қалады. Ал енді кішкене деп отырғаныңыз қалай? Ал негізінде 80-85%. Жақсы? Жақсы. Негізі жұлдызнамаларға особо сенбейтінмін негізінде. Бірақ менде подругам бар да, сондайларға көп мән береді. Бастапқыда мүлдем мән берген жоқпын, потом уже маған айтқаннан кейін шынымен де сәйкес келеді екен да, бірақ маған қандай жаңағы жұлдызнамалар сәйкес келетінін оны білмейді екен. Ладно, мейлі 90 айы болса да, қандай адам болса да әйтеуір. Сіздің маған сұрағыңыз бар ма жалпы? Мен туралы қаншалықты білесіз, немесе өмірден көрдіңіз ба, қай жақтан көрдіңіз деген сияқты. Сізді осы жобадан көрдім, басқа жерден көрген емес. Дауысыңызды қатты шығарасыз ба, өтініш сізді? Жобадан ғана көргенмін сізді. Осы жобадан ғана көрген. Енді қатысушыларға да Диананың өзіне де мүмкіндік берейік. Сұрақтарыңызды әзірлеп отырыңыздар. Бізде қазір жарнама. Жарнамадан кейін шымылдық ашылған кезде таныстық қалай өрбейді екен, бізбен бірге болыңыздар. Эфирде бір болайық жобасы, біз жалғастырамыз. Бүгін үміткер Диананы таңдап келді, танысып жатырмыз. Есімі Әсет, жасы 23-те. Осы жобадан көріп жүр екен өзіңізді, Диана. Сұрақтарыңыз бар ма тағы да? Не қызықтырады? Иә. Әсет? Иә. Менің талаптарымды естідіңіз ғой, иә? Иә, иә, естідім. Аха. Ажыраспаған боларсыз? Үйленбеген. Все. Маған қояр сұрағыңыз бар ма? Жалпы мен жайлы не білгіңіз келеді? Сіз жайлы ма? Иә. Бірге тұру керек па кейін енді? Отбасылы болып жатсаңыздар, үйленіп жатсаңыздар, үйдің жалғыз ұлымын деп айтып өттіңіз ғой. Yeah. Сол жағы мүмкін Дианаға маңызды шығар. Егер де менмен жүр десеңіз, баратын бедіңіз. Қайда? Қайда шақырып жатсыз? Өзім Түркістан облысы. Өзіңіздің туған жеріңізге? Туған жеріме. Жаңа 6 қыз, 1 ұл деп жатыр ғой. Сіз қызық-қызық сұрақ қойдыңыз, әрине барамын ғой. Егер де сізбен мен арақатынасым жақсы болса, сөйлесе алсақ, әрине, там, не дейді, махаббат үшкін пайда болса деген сияқты нәрселер болса, оны сол кезде айтуға болады. Қалтамда 2 билет бар деп тұр да? Қазір жоқ. Алтын айға секілді кеше үміткер. Кеттік-кеттік деп мына жерде өзіміз алтын айдан айырылып қала жаздадық қой, қазір кетсе қалай болар екен деп. Жалпы енді осы тұрғыдан Әсет өзіңізге сұрақ, қанша уақыттан кейін адамды танып біле аласыз? Қанша уақыт қажет сізге? Ұсыныс жасауға, жұп болуға, үйленіп кетуге? Енді әркімде әртүрлі. Мен өзімде шамамен сол 1 жылдай. 1 жыл? Деп ойлаймын. Диана, сіз ше? Бір жыл деп едіңіз, жарты жыл өтіп кетті дедіңіз ғой. Иә, ләж болса, тездетсеңіз дұрыс болады ау. Тездетуге дайынсыз ба? Бір жыл негізінде, егер де жақсы сөйлесіп, жақсы отношение болса, бір жылға қарамай қоюға болады деп ойлаймын. Мен уже дайын болып келдім ғой, сол себепті бір жыл көбірек болады, сол үшін дерзайте. Тез-тез деп айтып жатыр ғой енді, қазіргі таңда кішігірім болса да тойларды өткізуге мүмкіндік бар. 30-40 шақты адамның басын қосуға болады деп естідім соңғы жаңалықтарды оқыған кезде. Сондықтан сол жағында ойластырып көріңіз. Енді той демекші, бүгін біздің эфирге Ақерке мен Ербол қонаққа келетін болады. Сондықтан экраннан алыс кетпеңіздер, қонақтарымыз дайын. Ал енді қатысушыларға мүмкіндік берейік, қандай сұрақтарыңыз бар, кенже?
рахмет, Анна ханым. Әсет, қош келдің. Мен екі сұрағымды қойып кетсем болама? Бірінші сұрағым жаңағы, енді бағана Маржан мен ғалымның қызғаныш сезіміне прям дау туып кетті ғой осы жерде. Сол енді сенің қызғаныш сезімің қандай деңгейде? Себебі мысалға келтіретін болсақ, енді Жанерке мен достығымыздың арасында енді кім Олжас айтып кеткен болатын, Олжасын сұрадым да, қызғаныштың қандай деңгейде дегенде, кімнен қызғанасың қатты деген кезде, бірінші өзімнен қызғанамын дейді да, қызғаныш деңгейі өте жоғары деңгейде болып тұр да. Енді екінші сұрағым, қыз бен ұлдың достығына сенесің бе? Себебі бізде Диана деген біраз танымал, ұл достары өте көп, сол себепті енді қалай түсінесің ондай жағын? Енді кенже Олжас, Олжас деп қоясыз, артында отырсыз ғой тура қазір, Олжас сальто жасап, сізді қалдырып жүрмесін мына жерде, қызғаныш, қызғаныш деп. Жақсы, әзіл ғой, Әсет. Сұрақ түсінікті болса, жауап бере қойыңыз. Қызғаныш. Ер азаматтар, достар көп. Ер азаматтың қызғанғаны дұрыс қой. Қызғанбаса ер азамат азамат болмайды ғой. Иә, екінші сұраққа. Несің бе? Жоқ, ондайға сенбеймін. Жаңа айта кеттім ғой, әр ер азаматта ішінде бар қасиет ол. Ер адам қызған болса, ол несіне қызбен сөйлеседі мысалға, несіне қызды ұнатады. Бар жоғы, просто қай жақтасын, істеп жатсын деген нәрселерді жазса, ол қызғаныш емес, ол уайымда ғой. Әр ер азаматта бар нәрсе. Жаңа қызбен жігіттің достығы жоқ деп жатырсыз ғой? Иә. Менде достарым бар. Кешіріп қойыңыз. Кейін де араласатын боламын ол кісілермен. Өйткені бір-бірімізге көмегіміз өте қатты тиген достарымыз бар. Бір-бірімізге қолдау көрсеткен достарымыз бар. Менімен сөйлесіп, ары қарай жақсы болса, сіз өзіңіз, мен өзімнің ортама сізді тартамын ғой. Сол кезде сіз, білмеймін, түсінесіз деп ойлаймын, сол кезде ғана. Қазір сіз қарсымын деп отырсыз ғой. Ал қызғаныш, қызғаныш деп айтып жатсыз, Диана, сіздің тарапыңыздан ше, ер азаматқа деген? Айттым ғой, иә, қызғансын, ол дұрыс нәрсе. Егер де қызғануға тұра қызғанасыз ба оны? Иә. Қандай деңгейде? Ойбай, жоғары деңгейде. Жоғары деңгейде, ұял телефон тексеру деңгейіне дейін бара ма? Мен осы күнге шейін ер адамның ұял телефон тексерген емеспін. Сенімді ғой, сенсең ол адамға, болды, бастысы сол. Ары қарай өзі сол дәрежеге жеткізбесе болды, қалғанын қолдаймын ғой. Жақсы, мына жақ Самат. Сөз кезегі барлықтарыңызға жетеді. Иә, осы жерде біздің Әсетке түсінікті болып кетсін. Енді біз қалада ер балалар түнімен жұмыс істегеннен кейін түнгі уақыттарда қайтарымыз ғой мысалға. Жұмыстан қайтып барған кезде сағат 2 болсын, 3 болсын, көшеден көріп қаласың, қыз баласы көшеде жүреді, бір заведениеден шығып келе жатады, ана жерден бір шығып келе жатады. Одан кейін бізге ой түседі, бұл қыз баласы түнгі сағат 12-ден кейін бұл не істеп жүр деген. Енді біздің өзіңе бір түсінікті болу үшін мен Дианадан сұрағым келеді. Өзіңде бір қыз балаға сына деген бір түнгі уақыт жайында бір шектеу бар ма? Сағат қаншаға дейінгі уақытта сен өзіңе шектеу қоя аласың? Шыны керек, қазір мүлдем өзіме де уақыт таба алмай жүрмін, шыны керек. Осы жақтан шыққаннан кейін мен сразу тамақтанамын да, ары қарай өз жұмыстарыммен кетемін. Тамақтанып сразу үйге барамын. Әлеуметтік желіде өзімнің жұмыстарым бар. Сол арқылы сол жақта отырамын, үйде боламын да, сағат 11 уже 12-де уже үйде боламын. Кезде бір болады, жаңа туған күн деп жатыр, туған күн жағдайлар болып жатыр ғой. Әрине барамын, достарым болса, басқасы болса, егер де менде үміткерім болса, мен барынша түсіндіріп айтып, сол жаққа барып уақыт шектеуіне дейін отырып, сосын қайтатын боламын. Жақсы, Ерасыл. Ассалаумағалейкум, бауырым, қош келдің. Мына жерде енді мен Диананы қатты танымасам да, кішкене уақыт танып қалдым ғой. Дианаға мынандай жігіттер ұнайды да, негізі андай нақты-нақты сөйлейтін, ер мінезді, андай айтқанын жасата алатын. Енді сондай жігіт бола аласың ба, ертең Дианаға өзің айтқанын жасата аласың ба? Және де Дианаға қазір келген кезде енді ұнатып келдің ғой, енді бір сырт келбетін ұнатып келдің ғой, сол қандай, қалай ұнатып келдің, қай жері мысалы көзі, ерні, күлгені дегендей, қай жері ұнады саған? Ал сосын Дианаға сұрақ, мысалы ауылға баруға дайынмын деп тұрсың ғой, қазіргі таңда көп қой, көп қыздар деген әдемі боянып алып, шашын жасатып алып, тырнақтарын ұзын қылып жүреді де, ал бірақ ауылға барып сиыр саууға, отын жағуға, солай дайынсың ба ауылға барып тұруға? Отын жағу. Кішкентай кезімнен мен отынды да жаққанмын,
нанды да пісіргенмін, тамақты да жасағанмын. Өзім... Так что ол маған қиын нәрсе емес. Егер де жігітті жақсы көріп сүйіп тұрсам, қай жақта болса да баруға әрине. Қай жерден шықсақ та әйтеуір. Мен ойлайды да көбісі өзінше жаңағы өзін жоғары санайды, ауылға бармайды деп. Шыны керек, мен кішкентай кезімнен сол нәрсені көріп өстім, сол нәрсені жасап өстім. Кейін де келіндік міндетімді сол арқылы да атқара аламын. Енді Әсет бауырымның жауабын ести кетсем. Сырт келбетін атып келдім деп айттыңыз ғой, не нәрсесі ұнады деп сұрап жатыр. Нақтылау мақсатында көзі, күлгені, өзі. Маған мінезімен, қылықтарымен ұнайды. Мен ондай көзбен неге қарамаймын, адамгершілігіне қараймын. Иә, жақсы? Ертең сол, тағы да жаңа айттым ғой, баса аласың бертін Диананы мысалы сол жағынан. Өзін айтқанын жасатып, отыр десе отырыз қойып, мысалы қазір кейбір жігіттер андай да, қызара қатты көңіл бөлсең де ұнамайды, көңіл бөлмегесең де ұнамайды. Мысалы жаңа айтты ма, сол сияқты сол, өзіңнің айтқан жасата аласың ба? Осы жерде тағы да айта кетейінші, жаңа Диананы баса аласың ба деп жатырсыз ғой. Шындығына келгенде, әр қыз, даже қазір мен мықтымын деп тұрса да, өзін жақсы көрген ер азаматын кезіктіреді ғой, сол кезде өзі басылып қалай басылып қалғанын білмей қалады. Сосын, тағы да бір айта кетер, мына жерде мен негізі Дианаға ризамын да сөйлеген сөзіне, тағы да кім, Назерке, Алтынайға айта аламын. Андай, сенмен жасты болсын, жасы үлкен болсын, бәріне сіз деп сыппай сөйлейді, сол үшін бүткілін құлағына алтын сыра қыздарға сөйтіп сөйлесеңдер дұрыс болатын еді деп ойлаймын негізі. Жақсы, рахмет, Экспо. Былай отыр ғой, Ана ханым. Мен Диана уже баяғыдан бері танимын, осы жақта отырғаннан. Біз уже 3-4 жылдай таныспыз ғой да, есіме ашылмасам. Мен Диананы білемін, мысалы айтатын сізге сұрағым бар еді. Алдағы уақытта мысалы Дианадан танитын 100% достарын 20% менде танимын. Иә, алдағы уақытта оларда бір коллаборация болады, мысалы ретінде бір съемка бар болып қалады да, мына жерде бір құшақтасу керек еді, мына жерде бүйту керек еді, сол кезде сіз қандай әсер бересіз оған? Сіз айтасыз ба, жоқ құшақтауға болмайды, или наоборот сіз просто қарап отырасыз ба? Жоқ, құшақтауға болмайды. Жоқ. Ода достары көп, мен оны подтвердить етемін шайтан, мен білем, себебі оны 50% достарын танимын, өзімде араласам. И съемка деген зат білесі ғой, съемка, коллаборация деген, бір-бірімен бір коллаборейшн жасайды. Сол кезде оған маңызды керек болады, екеуіне маңызды зат, сол жерде бағы құшақтасу керек съемкаған. Сол кезде сіз ұрсат бермесеңіз, ұрсат бересіз ба, бермейсіз ба нақты? Жоқ, бермеймін. Неге? Себебі любой ер азамат. Мысалы үшін, сен мысалы үшін болашақ жарымды мен құшақтасам қалай болады? Жоқ, сен болашақ жарыммен құшақтаспайсың енді. Мен саған айтатындай, жаңа айтып кеткендей сөз бар ғой. Сіз айттыңыз ғой, қызғанбаған жігіт ол еркек емес. Сонда қалай сіз жаңа телевизордан көріп алдыңыз ба оған енді шыққан бір адамды? Кешірім сұраймын қатты айтып жатқанымызға, просто пікірім еді менің сондай. Диана, былай қарасақ, Диана мен жақсы білемін. Ол айтып жатқан сөздер бәрі шын. Мен оны нақты жауап беремін. Мен оны 3 жылдай танимын, брат. Көңілді. Ешқашан қарапайым, ешқашан жерге сөзді тастамайтың, и грубо говоря айтқанда андай мейірімді жан дегендей, сіз ертең оны басам деп тағы бірне етем деп жоғалта алмайсыз ба, или көңілің түсіріп дегендей? Енді Экспоның сұрағы былай ғой, егер де әңгімелеріңіз жарасып жатса, егер де сіз Дианаға шектеу қоясыз ба? Шектеу қоясыз ба, мынаны жасауға болады, мынаны жасауға болмайды. Оңға бұрыласың, солға бұрылмайсың деген сияқты шектеу. Әрине. Мысалға қандай болуы мүмкін? Енді ол қазір Инстаграмда өзінің жұмыстары бар, ол қыздармен араласады, өзінің шаруаларын бітіреді былайша айтқанда. Сізге кейбір тұстары ұнамай қалуы мүмкін. Жай айтасыз ба, жоқ әлде кесіп айтасыз ба, болды жасамайсың, мен қаламайым деп. Жарнамаға түспе, ана жігіттің қолын ұстама. Жоқ, мен ұрысып ондай қылмаймын, себебі қыздардың арасында өскен алты қарындасым бар, қыздарды қатты сыйлаймын, сондықтан мен оны қатты неғылмаймын. Жақсы, түсінікті, енді танысатын уақыт келіп жеткен сияқты. Егер де сіздің қалауыңыз болса, шымылдықты ашамыз ба? Әрине, шымылдық. Шымылдық ашылсын. Woohoo! Woohoo!
ал таныстыңыздар, екі билетім бар дейді, не істейміз? Жібереміз сіздер. Қош келдіңіз. Мені таңдап келгеніңізге үлкен алғыс. Қарапайым жігіт екеніңіз көрініп тұр. Бірінші жаңағы не дейді? Теледидерде көрген бөлек, в жизни бөлек қой, қалай ойлайсыз? Или разница жоқ па? Жоқ, разница бар. Енді бар нәрсені живой көргенге жетпейді ғой бәрібір. Сұрап жатыр енді, қандай екен дейді. Живой керемет, жақсы. Енді Диананы таңдап келдіңіз, осы жобаға келетініңізді айттыңыз ба? Туған туыстарыңызға, әпкелеріңізге, қарындастарыңыз қойын сіздің үлкен, қарындастарыңызға, достарыңызға жалпы. Бір екі достыма қарындастарым айтқан. Қандай ойда болды сіз Дианаға келем деген кезде, жалпы бір болайыққа келем деген кезде қарсы болған жоқ па? Үйдегілеріңіз, мысалы, қарындастарыңыз? Жоқ, қарсы болған жоқ. Не деп айтты сізге? Бара бер деді ма? Ештеңе деген жоқ маған. Бар, бағыңды сынап көр деді. Түсінікті. Осы уақытқа дейін қанша ара қатынасыңыз болды, неше жылға жалғасты, жалпы қаншалықты ғашық болып көрдіңіз? Бір рет қана. Бір рет қана, жарайды. Ара қатынас қанша жылға созылды? Жылға созылған жоқ, ол тұрмысқа шығып кеткен. Жоқ, қанша уақыт мен сізден? Мен армияға кеткен кезде тұрмысқа шығып кеткен. Сізді күтпей армиядан, армияда түсінікті болды. Жалпы оны жақсы көрдіңіз ба? Бірақ ара қатынас болды дегенге мен білмеймін, сене алмай түкенмін. Әр нәрседе, әр қызда, жігітте ұнату болады, симпатия болады. Мысалы, ұнатқан қызыңыз болды ма? Жалпы сөйлестіңіздер ме, көрдіңіздер ме бірлеріңізді деген сияқты? Қанша уақыт? Қанша уақыт? Сіз андай болып отырсыз, мені көріп алды. Ол шымылдық ашылды да, барлығын ұмытып қала жаздады. Бір рет қана ғашық болдым деді де, сосын сізді айтып қала ма деп мына жерде өзіміз түсінбей қалдық қой. Жаңа енді айтып жатыр ғой, енді таңдап келдіңіз деп, енді бұрынғы ара қатынас маңызды болып тұр ғой. Сіз әскерге кетіп қалған екенсіз, сізді жаңа сүйіктіңіз күтпеді, иә? Сіз әскерге кеткенге дейін қанша уақыт араластыңыздар? Бір жылға жетпеген еді, алты айдай болып қалған еді. Осын сұрап жатырмын ғой, сізден сіз соны жеткізе алмай. Мен былай ойлаймын, Диана кішкене қысылып та отырған шығар, бас айналып қалған шығар сізді көріп. Сырғаңыз бар, сақинаңыз бар, жалт-жылт, көзіңіз басқа, бір бөлек, бір әлем. Сондықтан қатты қинамай, мүмкін сырласып көрерсіздер. Жалпы таныстықты жалғастырыңыз келе май, Әсетпен? Келіп тұр, сыйлап тұр. Мен сізді жібере алмаймын, так что сырласуға бара аламыз. Сырласуға бармасақ қалай болар екен, себебі біз сіз үшін де, барлық көрермендер үшін де, қатысушылар үшін де бір тосын сый әзірлеп қойған едік. Сондықтан егер де таныстық жалғасын табат десеңіз, мүмкін ер азаматты шығарып саламыз, ал жарнама кезде сөйлесіп көрерсіздер. Өйткені Диана қазір кішкене ортада қалуы керек. Жарай ма? Бірақ таныстықты жалғастырам дейді, басқаша ойлап қалмаңыз. Жарай ма? Онда қонағымызды шығарып салайық.